Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы Құрбан айт ұлық мейрам деп аталады. Тікелей эфиріміздің бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Нұр мешітінің бас имамы Олжас Сейдіманов мырза және Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты зекет қайырымдылық қорының бас маманы Нұрген Ділмұхан. Ассалаумағалейкум, студиямызға қош келдіңіздер. Уағалейкум. Ал енді Олжеке, әуел сұрақ өзіңізде. Мінекей Зұлхиджа айының 5-ші жұлдызы 5 күн өтті алда. Енді осы қасиетті тағы да жаңадан қосылып отқан көрермендеріміз болуы мүмкін. Осы 10 Зұлхиджа айының алғашқы 10 күндігінде қандай сауапты амалдар жасаймыз? Артықшылығы туралы аз маз тоқталып кетсеңіз. Шындығында былай миляди егер жылын алатын болатын болса, ең соңғы айы ол желтоқсан бізде. Ал хижриға келетін болсақ, осы Зұлхиджа ең соңғы ай. Мұсылман күнтізбесі. Мұсылман күнтізбесі бойынша. Ал енді осы соңғы айдың алғашқы 10 күнді ол ерекше Алла субхана тағаланың алдында да ислам дінде де. Алла субхана тағала өзі серт береді, ант береді. Уәл фәджр уәл ләйялин ашр. Жаңағы мүбәрәк еткен алғашқы 10 түнге Алла субхана тағала айт береді, ант береді. Осы ғалымдар осы түнді, осы 10 күнді Зұлхиджа айдың бастапқы алдыңғы 10 күнін дейді. Ал енді осы 10 күнді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Аллах тағаланың алдында күндердің ішіндегі, жаңағы құлшылық, салихалы амалдардың ішіндегі ең ұнамдысы күннің 10 осы Зұлхиджаның 10 күніндегі істеген амалдар. 10 күндегі осының ішінде қандай амалдар болатын болса, Аллах тағаланың алдында басқа күндер, басқа айлардың қарағанда осы 10 күннің ішіндегі істеп жатқан амалдары өте Аллах тағалаға ұнамды дейді. Сондықтан бұл күндерді аты жүрегіндегі иманы бар, аты мұсылман адам немқұрайлық халап қарамау керек. Ол ояну керек шынайы. Рамазандағыдай дейсің. Рамазандағыдай. Тіпті Рамазанның соңғы 10 түнін және осы Зұлхиджаның алғашқы 10 күн ғалымдардың арасында тіпті жағы айтыс болған. Қайсы артық дегенде, иә? Қайсы артық? Қайсы? Сонда ғалымдар бір ауыздан тоқтап Рамазан айының түні 10 түні ол иә Рамазан айының артық, ал күнге келетін болатын болса, онда Зұлхиджаның 10 күні күндізге артық деген. Бәрекелді. Тамаша. Бәрекелді. Мына пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жалпы үмметіне қысқа ғұмыр берілген ғой. Басқа үмметтерден қарағанда, мысалы Нұх алейхиссалам 10 ғасырға жуық өмір сүрген, оның үмметі де мысалға. Ал пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға қысқа үмметіне өмір берілетін болса да, бірақ сондай ұзақ өмір сүретін адамдарға татитындай осындай қасиетті күндер, түндер, айлар берілген. Берекелі десе. Берекелі. Соның бірі осы Зұлхиджа. Соған байланысты пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады былай деп: егер де сол Зұлхиджа күндерін мысалға алғашқы 10 күндігін құлшылықпен өткізетін болса адам баласы, алдыңғы жылға және өткен жылға жаңағы күнәларын барлығы кешіріледі деген екен. Бұл әрине бұл жерде кіші күнә қателіктерді айтып жатыр. Сол себептен адам баласының біліп те білмеген қателіктері өте көп. Осы айда көбірек Алладан кешірім тілесе, ол өте керемет ғибадаттың түрі болады. Енді Нұреке, келесі сұрақ өзіңізде. Жалпы енді айтып жатырмыз ғой, жалпы енді құрбан айт келе жатыр. Зұлхиджаның алғашқы осы 10 күндігінің осыншалықты ұлық болып тұрғанының бір белгісі ол кезде құрбандық шалынады, жаңа Арафаттың оразасы ұсталынады деп жатырмыз да, мысалға айт ұлық мейрамы келіп тұр, қажылық жасалады деген сияқты. Сол жерде енді мынадай мәселе ғой, енді құрбандық келе жатыр, енді осы құрбандық деген қайдан шыққан деген сияқты сұрақ көп адамда туады. Осының басына оралсақ, тарихына. Енді осы ең бірінші осы келе жатқан құрбан айт баршамызға мүбәрәк берекелі болсын. Осы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның енді айтқан бір сөзін айтады, бұл бабамыз Ибраһимнің сүннеті деп айтып жатады. Расында осы Ибраһим алейхиссаламның әзәр деген әкесі болады, өте ұста, жаңағы енді қолынан шебер өнер таңған болғанменен алайда жаңағы пұт жасайды, яғни аллаға серік қосатын сондай бір пұттарды жасайтын адам болады. Сонда жаңағы пұт жасайтын үйде бір кісі кіріп келеді де, қолында сәби болады.
сол кезде жүрегіне жаңағы қанжарды тығып алып жаңа пұттының атын атайды, ол сен үшін деп. Ол расында шариғатымызда үлкен күнә, ол малдың етін жеуге болмайды. Сонда әкесі айтады, сен ей Ибрахим алейхиссалам, Ибрахим айтады, ей балам, сен егер балаң жоқ дейді, балам болатын болса осылай жанкештілік етіп жаңағы өзінің Аллана құрбан етер ме едің дейді баламды. Сонда ойланып қалады екен Ибрахим алейхиссалам, жауап бермей. Басы осы басудан басталады, кейін келе жаңағы Алла сынайды десеңші. Алла сынайды. Пайғамбарлық болып, пайғамбар болғаннан кейін көп уақытқа дейін жаңағы бала сүймейді. 80-нің сеңгеріне шыққаннан кейін жаңағы бала сүйеді. Оның есімін Исмаил деп қояды. Исмаил алейхиссалам. Ол да пайғамбар болады кейін. Ол өте ізгі адам болып, ізгі бала болып өседі. Өте тәрбиелі, ақылды, өте сондай әкесін аяқ тартатын. Болашақ пайғамбар ғой енді. Болашақ пайғамбар ғой енді. Сол кезде түс көреді. Түсінде жаңағы өзінің баласын жаңағы құрбан шалып жатыр екен. Сонда енді бұл шайтаннан деп ойлайды. Ойлайды. Оны яумын шәк дейді, яғни күмән күні. Екінші күні бұл түс қайттан қайталанды. Яумын арафа, яғни білді дейді да ол. Нақты Алладан келген аян, Алладан келген уахи екенін түсінді дейді. Үшінші күні жаңағы өзінің әйеліне айтады, баласына айтады. Баласы айтады, бұл Алладан болатын болса, біз Аллаға бойсынамыз дейді. Өзінің әйелі де сондай салиха болып, біз Алладан және Аллаға қайтамыз. Алланың несі болса, бұйрығы болатын болса, оны орындаймыз. Көнеміз дейді. Көнеміз дейді. Сөйтіп осы жаңағы құрбан шалайын деп жатқан кезде әкесіне айтады, әке менің көзімді көлегейлі, себебі әкелік махаббатын оянып, мені деген жаңағы бір кесіп бітіріп қоясың. Құрбан шалмай қалып, қимай қаласың. Иә, қимай қалып жүресің дейді ғой. Енді өзі арада жаңағы Ибілістің де жұмыстары болады, әйеліне барады, баласына барады, Ибрахим алейхиссалам болады. Бұл енді бәленбай жыл бала көрдім, осындай күшті ақылды баланы. Жалғыз баланы сонша жыл асқа келіп көргенде. Зарығып күткен баланы енді құрбан қылып шалайын деп жатыр, соны білесің бе сен деп әйелін барып азғырады, баласын барып азғырады. Бірақ олардың барлығы Аллаға деген махаббаты шексіз болғандықтан біз осы Алла жолында Аллаға бойсынамыз және Алланың бұйрығын орындауға дайынбыз деп жаңағы өзін сондай Аллаға берілгендігін айтып сол сынақтан өтеді. Кейін жаңағы құрбан шалайын деп жатқан кезде өзінің баласын пышақпен бисмилля аллаху акбар деп айтқан кезде жаңағы пышақ өтпейді. Жалпы шариғатымызда осы сенім ілімінде кез келген нәрсе Алланың қалауымен болады. Мысалы Мұса алейхиссаламды жаңағы отқа лақтырған кезде оттың жаңағы оған салқын болып жанбай қалуының өзі соны Алланың қалауымен. Сонда пышақ қатты өткір болады. Сонда ашуланып кішкене жаңағы жанында тұрған тасты ұрып жіберген кезде тас екіге бөлініп қалады. Тастың өзін кесіп жіберген пышақ балаға өтпей қалды. Иә, балаға өтпей қалды. Сонда Жібір алейхиссалам көктен көк қошқар түсіріп осыны Раббың үшін шал дейді. Сонда осы кезіндегі жаңағы әкесінің айтқан несін Алланың алдында осы сынақтан өткенін дәлелдейді де. Ай бәрекелді. Тамаша, бізге хабарласқан телекөрерменіміз бар екен, қабылдап жіберейік. Сұрағын ассалаумағалейкум, қайдан хабарласып тұрсыз? Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам, айта беріңіз сұрағыңызды. Алматы қаласынан Мейрамхан атым. Бәрекелді. Менде мынандай сұрақ бар еді. Осы құрбан шалатын адам құрбандық шалғанға дейін шашын, тырнағын қысқартуға болмайды деген. Сол жөнінде қалай, мен байқамай алып қойса сондай құрбандық шалуға болмай қала ма, сол жағын түсініп берсін. Иә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам құрбандық шалуға ниет қылған адам жаңағы Зүлхиджаның басынан құрбан айтқа дейін, құрбандық шалға дейін шашын, тырнақтарын алмасын деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады. Ол сүннет. Егер де байқамай алып қойған болса, айып емес. Онда ары қарай енді келесі де соны алмауға, соңына дейін алмауға ары қарай мұқият болып құрбандығын шала берсін. Бәрекелді, тамаша. Әлгі ана неде де сондай екен ғой, қажылықта жүргендер ихрамға әлінде аламайды ғой. Тура соны сезіндіру үшін Алла тағала осы Зүлхиджа айында жаңағы құрбан шалатындар қажылықтағылар сияқты өзін сезіну үшін, сол нығметті түсіну үшін жаңағы ғана сөйтіп бұйрық болған екен ғой. Сыры тәрбиенің, иә, бәрекелді. Сондай ақ жаңағы осы Зүлхиджа айының алғашқы 10 күнінде Саид ибн Жубайр деген сахаба айтады екен да, 10 күнде шамдарыңды өшірмеңдер, бұл күнде ұйықтамаңдар, түнмен құлшылық ететін күндер бұл дейді екен. Ол кісіні айтады, ол кісі сол 10 күндік жақындаған кезде дейді, басқалардан, сахабалардан анағұрлым озып құлшылық ететін, ерекше ыждағат танытатын дейді де жаңағы. Енді кейде армандайсың ғой, шіркін ай, осы
адамдар жаңа жылға дайындалғандай бір құрбан айтқа дайындалса деп бір ай бұрын әрлеп басқа қылады ғой. Мына жерде сол құрбан айтқа құлшылықпен, алланы ұлықтаумен, түнгі намаздармен, оразамен бүйтіп кіріп барса шынымен мейрамның ұлықтығы басқа сезіледі екен да. Енді мына жерде мынандай мәселе, құрбан шалу кімдерге парыз, қандай малдардан шалынады құрбан, және сол бауыздаудың әдептеріне байланысты кішкене тоқталсаңыз. Жалпы құрбан шалу міндет, парыз. Кімдерге зекет беру парыз болатын болса, сол кісілерге құрбандық шалу фарз, міндет. Ал зекет беруге жағдайың жоқ па, парыз емес пе саған, міндет емес пе, онда саған құрбандық шалу да міндет емес. Сүннет. Сүннет. Шалсаңыз жақсы. Иә, Ибрахим атамыздан келе жатқан сүннет. Бабамыздан келе жатқан. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам да шалған, жақсы көрген, ол кезде өте жомарттықпен шалған. Тіпті пайғамбарымыз айтқан құрбандық айт күні, ол күні Аллах тағалаға құрбандық шалудан басқа ұнамды амал жоқ деген. Бәрекелді, тамаша. Одан кейін айтып отырмыз, жаңа малды қандай малдардан құрбан шаламыз, және оның союдың әдептеріне тоқталсаңыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам төрт түрлі малды айтқан, яғни қой, ешкі, қара мал, сосын түйе. Жылына келетін болатын болсақ, бір қой, ешкі бір жасар болу керек. Егер де алты айлықтан жоғары әлі бірге толмаған болса, бірақ бір жасардың етін беретін болатын болса, оған да ғалымдар рұқсат береді Абу Ханифада. Қара сиырға келетін болатын болса, қара малға келетін болса, екі жастан астық болу керек. Түйе соятын болатын болса, онда ол бес жастан астық болу керек, бес жасқа толған болу керек. Яғни одан кішкентай болса жарамайды құрбандыққа. Жоқ, шарты. Шарты солай. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам солай айтқан. Енді бір адам бір отбасына егер де соятын болатын болса, онда бір ешкі не болмаса бір қой. Жеті адамға жаңағы жеті адамға атап тұрып соятын болатын болса, онда қара мал да түйе де жеті адамға жарайды. Бәрекелді. Бүйтуге бола ма? Мысалға бір адам өзі бір сиыр, бір түйе шала берсе болады ғой да? Болады. Болады. Баласы, жұбайы, қанша баласы, солардың барлығына ниет етіп тұрып шалса да. Үйтсе де болады дейсің. Бәрекелді. Жеті адамда бірігіп шалынады, бірақ бұл жерде жаңағы ниеті деген біреуінікі ет үшін, етті жеу үшін болатын болса, онда барлығының құрбандықтары дұрыс емес болып шығады. Сол себептен ниетке өте қатты ықтиятты болу керек. Алла үшін деп, құрбандық деп, Раббың үшін деген сияқты нәрсе болу керек. Және жаңағы құрбандық кімдерге міндет дегенде, жаңағы зекет беруші дейді ғой, бұл жерде бірақ бір ескеріп кететін мәселе бар. 85 грамм алтын немесе соның құнындай 1,317,500 теңге қаражаты болса, ол бір жыл айнау шарт емес. Мұсылман болып, ақыл есің дұрыс болып, жолаушы болмасаңыз, және жаңағы 85 грамм алтын немесе соның көлемінде қаражат болатын болса, сол уақытта сізге зекет сияқты бір жыл болу парыз емес. Иә, шарт емес. То есть сондай не мөлшерге жетіп тұр, иә, уже сіз құрбан шала бересіз. Иә, сізге міндет, уәжіп міндет болады. Егер оны істемесеңіз, сіз күнәһар боласыз. Бәрекелді, бәрекелді. Жаңағы неге байланысты әдептері, мал союдың әдептері? Әдебіне байланысты болатын болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, қойдың сойып жатқан не болмаса жаңағы малдың қасында пышағыңды қайрама дейді. Пышағыңды қайрама. Сойып жатқан жаңағы қара малдың қасында не жаңағы құрбандыққа басқа малдың қасында сойма дейді. Сосын сойып жатқан кезінде пышағың өткір болсын дейді. Малды қинамау. Малды қинамау. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзің шалған абзал дейді. Егер шаламасаң, онда қасапшы мұсылман және тәкбир айтатын бисмилла аллаһу акбар деп сосын шалу керек. Бәрекелді, тамаша. Сосын құрбандықты айт намазынан кейін бастап шалынады, айттан алдын емес. Айт намазы оқылады, сөйтіп жаңағы құтпа барлығын болғаннан кейін тіке барып бірінші орындалатын нәрсе құрбандық шалу. Осы кейбір жерлерде құрбан шалып жатқан кезде асығыс болады, өте кісі көп болады ғой. Сол кезде кейбір қасапшылар бисмилла аллаһу акбар деген сөзді айтпай қояды. Яғни әдейі егер оны істейтін болатын болса, ол құрбан етінен өзі ет жеуге болмай қалады. Сол себептен мына қасапшылардың құлақтарына алтын сырға бисмилла аллаһу акбар деп айту өте маңызды. Тәкбір, тахлилді айту керек. Аллаһу акбар, аллаһу акбар, лә иләһа илләллаһ, валлаһу акбар, аллаһу акбар, вәлиләһил хамд айту болады. Ол жерде жаңағы құран, сүре, дұға оқу міндетті емес, бірақ осыны айтсаңыздар өте жақсы болады да. Дұға етсеңіздер де енді оқа жоқ. Алла бізден қабыл ет, пәленшенің әулетінен қабыл ет деп, қабыл ет деп бисмилла аллаһу акбар деп иесі де бірге айтып тұру керек, бисмилла аллаһу акбар деп, өзі егер бауыздай алмайтын болса.
тамаша. Егер осыны айтқа дейін бауыздап қойса, мысалы кейбір кісілер бір күн бұрын бауыздап жатады, құрбан шалып жатады сол. Жай садақа болады. Жай еттен айырмасы болмай қалады деген пайғамбарымыз сасы сырам. Өйткені деген ол жерде құрбан айт деп нақты уақытын белгілеп тұр ғой. Жаңағы Зүлхиджа айы бар, Арафа күні бар, бәрін белгілеп бізді тәрбиелеп алып келе жатыр. Бірақ сонда да біз айт намазын оқымай тұрып, оны айттан бұрын, яғни құрбан айттан бұрын, бір күн бұрын шалып қоятын болсақ, ол оның сауабы құрбан айттың сауабына мүлдем жетпейді. Өйткені құрбан айттың сауабы құрбан сияқты болмайды дейсің. Құрбан сияқты болмайды. Жаңа шын ет болып қалады. Мысалы қараңыз, басқа күндерде ораза ұстасаңыз қалай? Арафа күнде ораза ұстасаңыз. Ай, бәрекелді. Екі жылдық күнә кешіріліп тұр. Өткен алдағы бір жылдық дәл солай, бұның да уақытысы бар. Бәрекелді. Осы айт намазынан кейін төрт күнге дейін Аллах тағала рұқсат беріп тұр. Пайғамбарымыз айтып тұр. Соның арасында одан өткізіп алсаң, не одан алдын шалсаң, жоқ. Жарамайды. Бәрекелді. Тамаша, тамаша. Сонда Арафат күнде ораза деп отырсыз ғой жаңа. Сонда Алла тағала әлі жасалмаған бір жыл алдындағы күнәларыңызды кешіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, мен үміт етемін дейді. Ай, бәрекелді. Мен үміт етемін. Арафа күнге ораза арттағы және алдағы бір жылдық күнәларды кешіруін. Пайғамбарымыз үміт етемін дейді. Дәл солай бізде сол оразаны үміт етіп ұстауымыз керек. Иә, ой, кешіреді деп, болды, кешке дейін не қыламын. Жоқ, сен үміт етуің керек, сен сол күнге ұстап жатқаның, ия Алла, мен үміт етемін, дұға ет. Я Алла, қабыл ет. Мен осын үміттемін. Пайғамбарымыз айтып жатыр, сенің сүйікті пайғамбарың айтып жатыр, соған мен де үміт етіп алдағы артағы күнәлерді кешіремін. Арафат күні қай күнге түсіп тұр бізде? Сенбіге түсіп тұр. Сенбі күні. Иә, сенбі. Алдағы келе жатқан сенбі күнге. Бәрекелді. Бүйтсе де болатын шығар, мысалы Зүлхиджа айының 9 күн ораза ұстау керек деп жатыр ғой, мысалы 5 күн өтіп кетті. Бүгіннен бастап ораза ұстай беруге бола ма? Ұстай берсін. Бүгіннен бастап. Ары қарата. Арафат күніне дейін ұстап тұрса. Пайғамбарымыз салса міндет еткен жоқ. Толық 10 күн ұстау міндет еткен жоқ. Тіпті Айша анамыз айтады, мен көрген жоқпын пайғамбарымыз салсам толық ұстаған дейді. Толық ұстаған көрген жоқпын дейді. Бірақ Арафа күні міндет түрде пайғамбарымыз салсам ораза ұстайтын дейді. Бәрекелді. Тамаша, тамаша. Енді мына жерде тағы бір сұрақ. Айт келе жатыр ғой енді. Құрбандықты айтып жатырмыз енді. Айт деген мейрам бар. Енді осы айт мерекесін бір мерекелік деңгейде өткізудің бір артықшылығына тоқталсаңыз, мысалы айттың несімен ерекшеленеді деген сияқты ғой. Жалпы осы Алланың алдында осы ислам дініндегі ең қуатты, ең үлкен мейрамдар, ұлы мейрамдар осы ораза айт пен құрбан айт қос мейрам. Мұсылмандар үшін өте қадірлі. Барлық мейрамнан. Оның енді қадірі неге қадірлі? Себебі бұл жерде тек қана сіз тойлап күніңізді көтермейсіз, сондай-ақ ақыретіңізге азық жинап, тіпті соның себебінен ертең ақыретте жәннатқа кіруге айт мейрамын тойлап жәннатқа кіріп кету мүмкіндік бар десеңші. Мүмкіндік бар, иә. Сол себептен бізде жаңағы тойлау деген өте керемет, бұл жоғарғы деңгейде болу керек. Мысалға мешіттің жандарында арқардың тартасы болады, кірік тас көтеру болады, ат жарыс деген секілді болады. Кәдімгі дүбірлетіп тойлау керек бұны. Бұл мейрам жаңағы қуаныш мейрамы. Көрші көлемдеріне, ауыр жатқан жаңағы бауырларың болса, дос жарандарыңыз болса кіріп зират етіңіз. Жақын жуықтарыңызға хабарласпасаңыз көптен бері хабарласып, бір бірлеріңді ренжітетін болсаңыздар кешіріп жүректегі жаңағы оттарды өшіру керек. Мысалға ата анасымен кейде көп адамдар жаңағы жұмыс бабымен, күйбен, тірлікпен жаңағы хабарласпай жатады. Осы күнде мына айтпен құттықтап, айтыңызбен, тіпті сол айтқа таман бір арнайы бір сыйлықтар, Құран болсын, намаз оқымаса намаз оқитын адамдарға, оқысы келіп жүрген адамдарға намаз кітаптарын, жай намаздарды сыйлық қылып тартса, хадия етіп, ол махаббатты орнатады дейді ғой пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Кім көбірек сыйлық жасасаң, ол араларына мейірім мен махаббат орнатады дейді. Осы айт күндерін себеп ретінде пайдаланып қалу керек. Кейде тума туысқанның арасында жаңағы жік түсіп, әртүрлі алауыздыққа түсіп, жаңағы араздасып жатады. Сол кезде ол таптырмайтын мүмкіндік болса, жаңағы құрбан айттың етін бір бөлігін тума туысқанға, бір бөлігін мұқтаж адамдарға, бір бөлігін өзіне алсаңыз болады ғой. Соның барлығы жайдан жай емес. Бұл бір бірін жақын жуықпен, мұқтаж адаммен, тіпті өзінің отбасымен байланыстыратын, кәдімгі көңіл көтеретін, тіпті мына жаңа жыл кәдімгі дүбірленіп тойланады ғой, одан да жоғарғы деңгейде тойлану керек. Өйткені бұл үлкен ұлы ғибадат. Көрдіңіз ба, оның жәннаттан артық, Алланың разылығынан артық, Алланың мейірімі мен рахымынан артық, одан артық ене керек, еш нәрсе де керек емес. Бәрекелді. Сонда Қазақстандағы ер азаматтарға осы отбасын, осы айт күні айт намазына апарып,
бала шағасын да әйелін де сөйтіп айтып отыр, айтты өткізіп одан кейін апарып қыдыртып оларды. Шамасы келгенше жаңағы сый сияпат балдарына беріп, иә жұбайына беріп, ана ойын сауық нелеріне беріп, е бүгін балам айт міне деп тұрып ана бала шағасын да сөйтіп сезіндіріп, иә оларға да оянса. Енді соны бүкіл мұсылман ер азаматтар Қазақстанда барлығы не болса жаңағы ойын сауық нелерге барып халықта ойланады. Басқаларда ана сауық ойын нелердің барлығы не болмаса базарда айт күні халық көп келеді, ана әйел нелерін бала шағаларын алып келеді, қыдыртады, әртүрлі сый сияпат алып береді деген сияқты халыққа уже сондай ой сіңе бастайды. Бәрекелді, бәрекелді. Яғни айт мейрамын ұлттық деңгейде тойлау бұл үлкен құлшылық, біріншіден сауап алады, сауап алады. Әйтпесе мен жаңа жылда күтіп тұрған ешқандай бір адамның тілегі тілеп бір қабыл болатындай бір күтіп отырады ғой адамдар, деймін да. Ал мына жерде қандай шынымен тілек қабыл болатын, екі жылдық күнәлар кешірілетін, құрбандық бәрі сәйкес келіп тұр ғой, қарасаңызшы. Біздер оны шектеп қоймау керек, бізде жаңағы құрбан шалатын орында тек бір тамақпен шектемеу керек. Оны жаңағы демалатын жерлерге барып кәдімгі үлкен ұлы мейрам ретінде біз қолға алу керекпіз. Бізге режиссерлар хабар беріп жатыр қазірші, мына әлеуметтік желіден де телефоннан да қайта қайта келіп жатқан бір сұрақ. Жаңа бізден шет жағасын айтып кеттік, шекші алу деген нәрсені айтып сұрап жатыр екен жұрт. Шекші алу енді біз білмеймін, бірақ енді біздің жақта ондай жоқ, көп жақтарда бір жақтарда орындайды екен. Әруақтардың разылығы үшін деп шалатындар болады мысалы, осыған тоқталсаңыздар. Жалпы шек салу ол міндет емес, ол парыз емес, міндет емес, бірақ несі бар, шарты бар. Дүниеден өткен марқұмға соның атын соған деп сөйтіп сол үшін шалып жатырмын, я Рабби өзіңнің разылығың үшін деп бисмилла аллаху акбар деп шалу керек. Сауабы сол кісіге, бірақ кім үшін? Аллах үшін, Аллахтың разылығы үшін деп сол кісіге сауабы деп шалса сауабы барлады, болады. Алайда міндет емес ол, бір. Екінші, мен о дүниеден биыл өтіп еді бауырым, соған шалдым, мен енді құрбандық шалмау, мен өзіме шалмай қойсам болады, өйткені мен шалып қойдым деп, ол түсінікте қате. Егер оған міндет болатын болса, ол зекет жаңағы есебіне жетті, тіпті жаңағы бір жылдық нисабы болмаса да оған шалу міндет, өзіне шалу міндет, анау сауап. Бірақ ол шек деген құрбан айтқа дейін шалынып қалады да, сондай проблемасы бар, қалай болады? Ол мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өзінің хадис айтып тұр ғой, мысалы құрбан айтта айт намазы оқылмай, тіпті кейбір адамдар асығады, асығып жүреді де айт намазын оқымайды да, айт намазынан бұрын шалып қояды. Оның өзі бір жай ет дейді да, ол да сол категорияға, сол жаңағы қатарға кіріп кетеді де. Сол себептен оны тақап құрбан айттың уақыты келіп тұр ма, оны сіз бір күн айттан кейін шалсын қайта, иә мысалға құрбан айт күні мысалға алла раббың үшін шал деді ғой, раббың үшін шал да оның сауабын сонатын бағаша екі қой шал мысалға, өзің үшін шал және бабаларың үшін. Бірақ бабаларың үшін шалған кезде жаңа айтып жатыр, дұрыс айтып жатыр, раббың үшін деп сал, алла үшін. Оның атын егер ата анаңнан, ата бабаларының атынан деп соның атынан деп бауыздап жіберсеңіз, онда оның етін жеу болмай қалады. Сол себептен осы мәселеге өте ықтиятты болу керек екенбіз. Бәрекелді, алланың атымен деп сойып, бәрекелді. Тамаша, бір сұрағымыз бар екен, қабылдап жіберейік, содан кейін ары қарата жалғастырамыз. Ассалаумағалейкум, қайдан хабарласып тұрсыз? Алматыдан. Бәрекелді, айта беріңіз сұрағыңызды. Балам амансың ба? Мен дейтін бар ғой, 11-12-сі 13 айтып өтті, мен 11-12-сінде ауылда болмайтын, 14 күні айтсам жүруге бола ма? 14 күні, 14 күні шалсам бола ма? 11-і құрбан айтты, 11-і 11-і құрбан, 12-сі 13-і 14-і 14-і асырға дейін, асыр намазына дейін, асыр намазына дейін. Асыр намазы бізде қазір сол 6 шамасында, сол 6-ға дейін шалыңыз иншалла. Бәрекелді, тамаша. Яғни құрбан айт дегеніміз 11-і, 11-і дегеніміз жексенбі күні, сол күні айт намазынан басталады құрбан шалудың уақыты, және одан кейін 3 күн ташрик күні, яғни етті кептіретін күн, 4 күн ғой сонда. 4 күн құрбан айттың бірінші күнінен кейін жексенбі күні, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі күні асыр намазына дейін құрбан шалуға рұқсат. Бәрекелді, тамаша. Келесі сұрақ өзіңізге, ол жеке зекет туралы айтып өтсеңіз, бес парыздың бірі зекет жайлы айтып өтсеңіз. Иә, алла субханала тағала зекетті бес парыздың бірі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бунияль ислам аля хамсин, ислам дінінде бес деңгек бар, бес тірек бар, соның біреуі уату зака, зекет беру. Алла субханала тағала құран кәрімде жаңағы парыз қылады зекет. Ал зекет жаңағы нұрекең айтып өткендей нисабы толу керек, 85 грамм алтын,
не болмаса егер дүниесі болатын болса ақшалай, ол ақшасы да жаңағы 1,317,500 теңгеге толса, яғни жаңа 83 грамм алтынның құны болса, иә құны сол, сосын ол бір жыл толса, ол оборотта болса, содан кейін ақшалай болатын болса 2,5% ақшасын шығарып берілу керек. Парыз болады. Парыз болады. Бәрекелді, бәрекелді. Мына зекеттің бір берушілерге, зекет беретін адамдарға бір сүйінші айтып өтейін. Білетіндер де олар нұр үстіне нұр, білмейтіндерге бұл өте үлкен бір сондай жігерлендіреді. Қараңыз, пайғамбарымыз Алла субханала тағала жаратылыстың ішінде, адамдар болсын, жындар болатын болсын, бүкіл әлем ішінде Алла тағалаға алдында ең сүйікті ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Алла субхана тағала айтады: «Инналлаха ва мәләикатау юсаллуна аля-наби». Аллах және оның бүкіл періштелері пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға салауат айтады. Алла тағаланың мейірімі, пайғамбарымыз періштелердің оған сәлем беруі. «Я айюхаллазина аману», иман келтіргендер, «саллу алейхи ва саллиму таслима», пайғамбарымызға салауат жіберіңдер. Енді сол сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға Алла тағала айтып жатыр: «Васалли алейхим», сен дұға ет оларға. Кімдерге? Зекет берушілерге дейді. Барлығына емес, қараңыз, зекет берушілерге дұға ет дейді. «Ва инна салатака», сенің дұғаң оларға, «сәкәнун ләхум», жүрегіне, олардың жүректеріне рахат бөледі дейді. Шындығында зекет берген кезінде адамдар соны сезінеді. Бір беріңіз де, садақа беріңіз, зекет беріңіз, жүрегіңіз бір рахатқа бөлініңіз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның дұғасы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Тамаша, тамаша. Зекет шығарылатын өзі төрт түрлі байлықтың түрі болады екен. Бірінші жа алтын, күміс, ақша, басқа да жаңағы сауда тауарлары оборотта жүрген. Екінші түйе, сиыр, қой, ешкі. Үшінші жаңа егіннен жаңағы ұшыр беріледі. Және төртінші қазба байлықтарынан дейді. Енді бір сұрақты қабылдап жіберейік, содан кейін барып Нұреке келесі сұрақ беремін сізге. Мен мына сұрағым мынандай, мен Алматы қаласында тұрамын. Осы құрбан айт күні сол қойдың орнына өзімнің бір мұқтаж сіңліме ақшалай, сол бір қойдың ақшалай құнын берсем бола ма екен? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол құрбан айтты қан шығару керек. Яғни шалыну керек. Шалыну керек те. Оның құны садақа. Садақа деген ол садақа. Қаражат. Ол құрбандыққа жатпайды. Құрбандыққа жатпайды. Дұрыс емес ол. Құрбандық ол міндетті де мал алыну керек, ірі қара. Ірі қараға жаңағы мүмкіншілік жетпесе қой алып, немесе ол бұндай жағдайда өзінің науқас болса, немесе сафарда болса, немесе қандай да бір жұмыспенен сіздің құрбан шалуға мүмкіншілігіңіз болмаса, мысалға уәкіл тағайындап алады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның орнына Али радиаллаху анху құрбандық шалған мысалға. Бәрекелді. Яғни сіз мысалға бізде осы тұста мына зекет қорында мысалға әрбір мешіттерде де бар мұндай өкілдік бар да бізде. Яғни біз бізге ақшаны жіберсеңіз, біз сіздің атыңыздан құрбан шалып, соны мұқтаж отбасыларға біз таратып береміз. Сондай акциямыз бар. Құрбан шалды, қайырымды бол деген. Ай, бәрекелді. Тамаша. Өзі сол сұрақты өзі соған келіп жетті. Жалпы Қазақстан мұсылмандар басқармасына қарасты осы зекет қорының бас маманысыз ғой енді. Жалпы осы зекет қорының құрылымы, қандай жоспарларыңыз бар биылға? Жаңа құрбан айтқа жаңа жоспарларыңызды кеңінен тарқатып айтып берсеңіз. Жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының зекет қоры осы ауқымды көптеген жобаларды қолға алды. Осы ел үлесі пәтерге деген жобамыз бар, үй беретін. Соны осы тойлау үшін, мысалы айт қып тойлау үшін құрбан айт күні, мысалы Түркістан қаласының өзінде 4-5 үй, Талдықорған қаласында 4-5 үй. Тапсырып жатсыздар. Қызылордаға соған дайындап қойдық. Яғни мұқтаж адамдарға қуаныш сыйлаймыз. Машалла. Көріңіз бе, біз осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тойландар дегенге біз сол күнге алып келіп қойдық. Көріңіз бе. Яғни сол жобамыз бар, бір 10 үй берілейін деп тұр, тағы да ол көбеюі мүмкін. Алла қаласа сонымен енді бір 117-ге барады да үй берілген үй осы уақытқа дейін. Одан кейін жаңағы осы 2018-де 400 тоннадай бүкіл республика бойынша филиалдарымыз бар ғой, яғни қайырымдылық еттерін таратылды құрбан айтты осы жинап бір күнде. Енді бұйырса биыл да сол қолға алып жатырмыз кезекті жаңағы жұмысымыз. Жаңағы апамыз сұрақ қойды ғой, яғни уәкілдік алып жатырмыз да. Яғни ірі қара жеті адам бірігіп соятын болса, біз жаңағы оларға уәкіл болып, солардың атынан дұға бағыштап, бүкіл шариғат талаптарына сай сойып, кәдімгі тексерілген мұқтаж отбасыларға видеосын түсіріп, отчетын жіберіп жаңағы
бүкіл талаптарға сай соның атын сойып, мұқтаж адамдарға үлестіріп береміз барлығына. Көрінсе. Яғни сондай жобаларымыз бар. Ол үшін жаңа Нұр-Сұлтан қаласы мен Алматы қаласында және басқа өкілдіктерде де бар. Ол қолға алынып отыр. Ол үшін мысалы Алматы қаласы бойынша Пушкин 16-та дроп 1-ге келсе, қаражатын ұстап осылайынан сөйлесетін болса, біз қабылдап алып, оны құрбан айтқаны құрбан шалу рәсімін өткіземіз. Астана қаласы бойынша, Нұр-Сұлтан қаласы бойынша. Қошқарбай 33 дроп 1 діни басқарма келсе, біз қабылдап аламыз да, соны жүзеге асырамыз. Сондай-ақ жаңағы спорттық ойында жаңағы кіртас көтеру, арқан тартас, басқа да осындай біз қазақтың дәстүрін насихаттайтын сондай бір іс-шараларды құрбан айт күні зекет өкілдері қолға алып жатыр. Бәрекелді, тамаша. Дәл қазір маған осы тың ақпарат кеп түсіп жатыр режиссерлардан. Осы бір сағат бұрын бас мүфтиіміз Серікбай Қажы Ораздың атынан Мекке қаласында қажылардың осы үлкен қажылықтың алдында үлкен ауқымды ас беріліп, бүкіл қажыларды, фирмалардың басшыларын, белгілі спортшыларды бәрін басын қосып, халыққа дем беріп, қажылықтың жаңағы рәсімдерінің артықшылықтары мен жаңағы дұрыс орындалуын бәрін түсіндіріп, бір керемет бір жиын болып өтті. Ал енді ары қарата жалғастырайын, ол жеке мынандай ғой. Егер адам зекетті бермей ақшасын кейінге қалдырса, мысалға биыл енді парыз болып қалды, нисабы толды, жаңағы 40 қойға толып тұр және ол бір жыл бойы азаймай сақталды зекет, мысалға сөйтті да бір жылдан асып бара жатыр енді, бірақ ол кісі бергісі келмейді зекетін. Осындай адамның күнәсі қандай болуы мүмкін мысалға? Әдейі бергісі келмесе, ол тіпті діннен шығып кетуі мүмкін, күфірлік. Бермеймін, мен мойындамаймын, дейтін болатын болса исламнан шығып кетеді. Өте қауіпті. Бірақ үлкен күнәлардан дейсің. Егер де жағы байлық жүрекке кіріп кетіп, бергісі келмей, қимай, білем, беру керек, бірақ сәл мына жағдайларым қазір реттеп алайын, малдарым басын дұрлап алайын деп не қылатын болатын болса, онда үлкен күнәһар болады. Үлкен күнәһар болады. Себебі қасиетті Құранның өзінде зекет деген сөзінің өзі 37 жерде келген. Жаңа 32 жерде намазбен бірге келген. Уақимыз соляда уа ату зака. Намаз оқыңдар, зекет беріңдер деген. Оған байланысты көптеген хадистер бар. Сахих хадистер сенің жолымен келген. Бұл Алланың үлкен діңгегі, ал фарызды біз мойындамайтын болсақ, сол кезде діннен шығып кетеміз. Ал енді нәпсіге беріліп, бермей жүретін болса, ол күнәһар, фасық болады. Мынандай сұрақ қой, мүреке де. Жаңа айтып отырсыз да, мысалға міне, халыққа түсінікті болу үшін тереңірек, мынандай қарапайым тілмен түсіндірейікші. 83 грамм алтынның құны, жаңа айтып, 1 миллион, 85 грамм. 1 миллион 317 мың теңге дейікші. 1 миллион 317 мың теңге. Сіздің үйіңіз оның ішіне кірмейді, жаңағы сіздің көлігіңіз, сіздің жаңағы өзіңіздің сол үйдің қажеттіліктері, ремонты, продукты, ненің ақшасы, киім кешегі балашағаның бұның бәрі кірмейді. Осыдан бөлек сіздің арнайы бір сауда немесе бір кәсіпте айналып жүрген сырғақ алып жатқан ол да кірмейді. Өзінің жеке қолданысындағы болса, иә. Егер жаңағы саудадағы, басқадағы болатын болса, онда ол жаңа кіреді. Соның бәрі есептелген кезде 1 миллион 317 мың одан артық болса, ол да жақсы енді. Сол еще бір жыл сақталса, содан 2.5%. 2.5% дегеніңіз қанша? 32.937 теңге. Яғни міне осы адам 32.937 теңге бір жылына бір рет жаңағы беруі міндетті, парыз болып табылады. Ол бірінші этап. Ал мысалы 2 миллион 3 миллион болса, ол 2.5% өзгере береді. Өзгере береді, иә, бәрекелді. Ал бірақ мына жерде бір ескеру керек, сіздің екі үйіңіз болды, біреуін сатылымға қойсаңыз, сол зекетіңіздің беретін уақыты жыл жақындап қалатын болса, немесе екі машинаңыз болды, біреуін сауда ниетімен қойып қойсаңыз, соның құны қосылады. Үйдің құны, мысалы 25 миллион үйіңіз болса, соның құны қосылып кетеді. Көрдіңіз бе? Соған өте қатты ықтият болу керек. Бәрекелді. Алтында есептеледі негізі жаңағы. Бәрекелді. Кейбір ғалымдарымыз бұйым қолданатын бұйымды алтында қолданады. Ол да қолданып есептеледі деген екен. Бәрекелді, тамаша. Енді осы жерден сұрақ туады ғой. Енді оны кімге береміз деген мәселе туады. Мен айтар едім көптеген халыққа негізі әр адамның мүлікі ол адамның өзіне белгілі ғой. Оны біз қазір осы жерде жалпылама айтқанмен ол адамның үйінде мысалға қанша мүмкін болатын болса, осы әр мешіттің қарамағындағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қатысты зекет қорына барып, арнайы осындай нұрекең сияқты мамандармен ақылдасып отырып, имамдармен кеңесе отырып, мүлікті санатып, қалған мүліктеріңізді адалдаңыз.
сөйтіп жаңағы ақысын шығарып беріңіз дейміз. Енді қандай адамдарға беріледі? Тәубе сүресінің 60-шы аятында былай деп келеді, мысалға міскін дейді. Иә, міскін адам фақыр, яғни міскін деген енді жейтін тамағы жоқ мүлдем. Сондай адамға беруге болады. Фақыр, кедей адам. Оның белгілі бір нисап мөлшері не? Яғни нисап деген зекет фарз ететіндей дүние мүлік мөлшерін айтады. Яғни әйтеуір табыс сауат айлығы бар, бірақ енді тапқаны қаққаны жетпейді дейді ғой қазақта. Сондай адамды. Үшінші жаңағы зекет жинаушылар, арнайы соны жаңағы түсіндіріп, оның қандай әр үкімдерін үйреніп, оны жаңағы жинап, арнайы мұқтаждарға табыстайтын адамдарға бір бөлігін берсе болады. Одан кейін жаңағы Алла жолында, мысалға қажылыққа сапарына барды, қажылық сапарында жаңағы қайттан қайтатын қаражатын мүмкін жоғалтып алды ма, басқа бір тағы да тауқыметімен бір басына іс түсті, сондай адамға ел не жетіп алсын деп оған да бір бөлігін берсе, жолда қалғандарға, жолда қалғандарға берсе болады. Одан кейін енді жаңағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам дәуірінде енді құлдар болған, енді қазіргі кейбір жерде жасырын болуы мүмкін, алайда сол құлдарды азат ету үшін бас бостандығын беру үшін соларға да беріліп отқан. Одан кейін жаңағы бір исламға деген бір қызығушылығы бар, бұл бір зерттеп бір қарап көңіл бөліп бір мұсылмандарға исламға құрметпен қарайтын бір басқа дін өкілдері бар ғой, солардың жүректерін қызықтыру үшін, бұру үшін исламға сондай мақсатта берілген екен. Көрдіңіздер ме? Енді қарызға батқандар, иә, қарызға батқандар бар, сосын Алла жолында жүргендер бар. Дін қызметінде жүрген адамдар, мысалға жаңағы шәкірттер бар, мысалы Алла жолында мешітте кейбір имамдар бар ауылдық жерлерде, мысалға олардың айлықтары өте аз болуы мүмкін, соларға қосымша жаңағы демеу болу үшін осы Алланың дінін жаңағы құрметтеп бізге намазымызды өткізіп осы елімізге рухани нұр болып жатқан адам ғой деп құрмет етіп ұстаз деп берсе болады екен. Бәрекелді, тамаша. Мынандай заттардан зекет берілмейді екен, онда қысқа-қысқа тоқталып кетейік. Маржан, алмаз және басқа да асыл тастар, алтын күмістен басқа осы нәрселерден зекет шығарылмайды дейді, бірақ егер олар жаңа сауда ретінде пайдаланатын болса шығарады деген ғалымдар болған екен. Алидің сөзі бар екен, асыл тастан зекет жоқ деп жаңағы. Келесі, екінші адам өзінің тұратын баспана үшін зекет шығармайды, тіпті оның қымбат баспанасы болса да ол зекет шығармайды екен. Егер ол қолданудағы заттар, жиһаз, телевизор, олар саналмайды, зекетке кірмейді. Сіздің пайдаланып жүрген заттардың болсаңыз, тіпті мініс көлігіңіз жылқы, мініс атыңыз, оларға да жаңа зекет берілмейді екен. Енді келесі, үшінші, жоғалып кеткен мал мүлік үшін де зекет бермейді деген адам, жоқ, ол табылғанға дейін зекет берілмейді, парыз болмайды сізге. Төртінші, егер қарыз алған адам қарызын мойындамай жатса және сіздің оған қарсы ешқандай нотариалдық дәлелдейтін неңіз жоқ болса, құжатыңыз, сіз жаңағы қарызды алсаңыз толайын деп тұр зекетке, толмай тұр, сондай жағдайда ол қарызға зекет берілмейді екен. Бесінші, егер бір затты алдымен пайдалану ниетімен алып кейіннен оны сатуға ниеттенсеңіз, оны сатпайынша зекет сізге парыз болмайды екен. Бәрекелді. Келесі енді сұрақ, ол жеке малдың зекеті, жаңағы сауданың зекеті және жаңағы егіннің зекеті деп жатырмыз, осылардың бәрі бірге есептеле ме, жоқ әлде жеке жеке болу керек па, қандай айырмашылықтар бар? Жоқ, егер жаңағы егіннің егісі ол басқа болады, бөлек болады. Ол онда зекет бар, ол ошыр дейділер, оннан бірі. Ол бір жылдық емес, ол сол егіс басынан бастап егіп сөйтіп оны қарап өсіріп өндіріп соны алып сатқан кезінде, сол кезінде есептейді. Егер де ол егін еккен кезінде жаңағы суға не болмаса жаңағы көліктері ешқандай артын шығын кеткен жоқ, Алланың берген суы, жаңбыры сонымен өсті, өнді, соны орып алды, сөйтіп сатты ма, онда онда оннан бірі ошыры беріледі. Ал егер де ол суды жаңағы өкіметке ақшасын төлеп су алып суғарды екі үш рет, жаңағы басқа да трактор дейді ғой, көліктер, жер қазатын, не қылатын, сол нәрселердің барлығын төлеп, соны не қылып сөйтіп, егер ол алған болса, онда ол бестен бірін. 20-дан бірін. 20-дан бірін. Иә, 20-дан бірін. Алайда мына жерде жаңағы сауда малы не бар? Сауда малы жалпы 85 грамм немесе күміс 85 грамм алтынға немесе 595 грамм күміске қаралды да, солардың ақшасы. Яғни биылғы жылға 2019 жылы пәтуа бөлімі бекітіп берген ол ақша жаңағы 85 грамм алтын 1 миллион 317 мың 500 теңге. Яғни сауда малыңызды, сіздің тауарларыңызды есептейді, оның нисабы сол.
Яғни бірінші этап деген сөз ол. Сізді зекеті фарз ететін дүние мүлік. Бірінші етап. Одан кейін үлкен болса? Иә. Мысалы 2 миллион болса, 5 миллион болса, соны 2.5% шығарып береміз. Оны есептеу үшін зекет мамандарына жолдасыз. Немесе бүкіл мешіттердің жаңағы ресми сайттарында зекет калькулятор бар. Соны есептеп, санын жазсаңыз 5 миллион деп. Сізге осындай пайыз жаңағы зекет беру фарз етілді. Егер сіздің жаңағы нисап мөлшеріне жетпесеңіз, сіз зекет беруден босатылғансыз деген біз арнайы зекет есептеуші калькулятор ойлап тапқанбыз. Тамаша, уақытымыз өте соңына таяп қалды. Енді мына жерде бір қысқа сұрақ, сосын ол жеке мына құрбандықтың етін не істейміз дегенге дайындалып отырмыз. Мынандай ғой Нұреке. Зекет пен садақаны шатастырады. Көп бүйтеді де, мысалға мен зекетті енді айтып отырмыз ғой, нисабы беге уақыты болу керек. Бір адамдар айтады. Мен оны өткенде бір кісіге бір жақсылық жасап садақа бердім, соны зекетке жатыстырсам бола ма дейді. Садақа мен қандай айырмашылығы бар осыған тоқталайықшы. Біріншіден, зекет деген ол Алланың фарызы. Оны ол үшін жаңа бір жыл айналу керек, жаңа нисап мөлшеріне жеткеннен кейін. Ол 1 миллион 317 мың 500 теңге. Осы мысалға жылдың айдың басында. Жаңа қаңтар айында осы ақша болды. Жылдың басында, жылдың соңында осы ақша болатын болса, жылдың ортасында ол кемуі мүмкін, қолдануы мүмкін, түсуі мүмкін. Біреулер ойлайды оны сақталып тұру керек деп. Жоқ, сақталып тұру емес. Сіз оны қолдана бересіз, бірақ жылдың ең бастысы жылдың айдың басы менен жаңағы айдың соңында жаңағы нисап мөлшеріне жетсе, соны 2.5% шығарасыз. Ол 32937 теңге. Көрдіңіз бе? Яғни ол жылына бір мәрте берілетін фарыз ғибадат. Нисап мөлшеріне жеткен қарызынан тыс мұсылман адамға, балиғатқа жеткен адамға осы фарыз. Ал садақаның оның форматы, оның түрі әртүрлі. Қарапайым мен сізге жымиып қарасам бұл садақа. Дұрыс па? Жолдағы тастап тастасам ол не? Садақа. Орнынан тұрып Алла разылығы үшін орнымды берсем қоғамдық көлікте. Ол да садақа, дұрыс па? Дәл сол секілді оның белгілі мөлшері жоқ. 5000 теңге бересің бе? 100 теңге бересің бе? 10000 теңге бересің бе? Ол міндетті емес. Киім кешек бересің бе? Азық түлік бересің бе? Яғни оның белгілі ол нәпіл ғибадат. Оны мысалға Құранда 200 жерде келген садақа деген сөз. Өте маңызды ғибадат бұл да. Бірақ оны жылына бір мәрте бермейсіз. Оны кез келген уақытта бересіз. Және оның форматы әртүрлі. Сіз қалай садақа берсеңіз, өз еркіңізде. Мысалға өзіңіздің әйеліңізге адал жылменен, маңдай теріңізбен, кәсіппен жаңағы ырзық әкеліп берсеңіз, ол да жаңағы садақа. Жаңа құрбандық малды не істей саламыз, соны қысқа ғана айтасаңыз болды, сонымен аяқтаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи үшке бөлген. Бір бөлігіні отбасын қуырып өздері жеген ағайын туыспен, екінші бөлігін жақындарына, үшінші бөлігіне құрбандық шала алмаған сол бейуа бейшара міскін фақырларға берген. Жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жарты құрма беріп болсын, өздеріңді тозақ отына сақтаңдар дейді. Ол садақаға байланысты. Жарты құрма беріп болсын. Бәрекелді, ол жеке Алла разы. Ал енді осы мына телекөрермендер қазір бар жүректері, мен осы зекет берген жоқпын ау, бір есептейінші деп, не болмаса осы садақа берейінші дегендерге осы зұлхиджаның 10 күннің ішінде берсе сауабы еселенеді. Бәрекелді, тамаша, Алла сауаптан жазсын. Келгендеріңізге рахмет. Құрбан айт баршамызға берекелі, құтты болсын, қабыл болсын ағайын.